Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Хабарымыздан көретіндеріңіз. Мемлекеттік бағдарлама аясында салынған көпқабатты тұрғын үйдің сыртқы қаптамасы жаңбыр мен желге шыдамай қиырап жатыр. Ал қайта жөндеу жұмысы кімнің есебінен жүргізілет? Толығырақ сәлден кейін. Қарағанды облысы бизнестің ашық және қарқынды жүргізілуі бойынша ұлттық экономика министрлігі жүргізген рейтингте 13-ші орыннан көрінді. Кәсіпкерлік саласындағы осы және өзге де мәселелер дүйсенбілік аппарат жиынында қарастырылды. Арманға жол жартылай марафоны 3000-нан аса спортшының басын қосты. Облысымызда өткізілетін ең ірі спорттық шаралардың бірі биыл екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Қарағандыда мемлекеттік бағдарламамен бой көтерген тұрғын үй жаңбырға шыдас бермей қирап жатыр. Сапасыз болып шыққан көпқабатты үйдің сыртқы қаптамасы тіпті желмен бірге ұшып кеткен. Жүздеген миллион теңгеге бой көтерілген тұрғын үйдің халқы жандарын шүберекке түйіп отыр. Жаңа пәтер кілттерін алғанда жас отбасылар төбесі көкке жеткендей қуанған еді, бірақ жауының жауғаны сол еді, үйдің сыртқы беті құлап, тұрғындардың мазасын әбден қашырған. Үйткен остан 2 жыл бұрын үйдің қас беті құлағанда қымбат көлік жарамсыз болып қалған екен. Бұл тұрғын үйде 10 жыл бойы үреймен тұрып келген жұрт балаларын далаға жіберуге де қорқады. Тек қана мен балам емес, басқа машиналарға да құлап темірлері түсті. Бала көп мында. 10 қабатты тұрғын үйдің құрылысына 100 миллионға жуық ақша жұмсалыпты, бірақ халық атыдардай жалдамалы баспана мемлекеттік бағдарламасымен алған пәтерлері сапасыз деп отыр. Өйткен алғашқы жаңбырдан кейін бүлінген қаптама жөнделгеннің өзінде қайта құлаған дейді. Әсіресе мен қорқынышты балаларға, өйткені постоянно біз өткен кезде, лично мен өзі өткен кезде, құлап үстінен машинасы түскен күндер болды. Мен екі кішкентай балам бар, бастарына түсеме деп қорқамын. Ал құрылыс бөліміндегілер кеткен ақауларды қалпына келтіреміз деп отыр. Қазірдің өзінде дауға қалған тұрғын үйді бірнеше жұмыс бригадасы жөндеп жатқан көрінеді. Тек жұмыстар мердігерлер тарапынан емес, тұрғындардың есебінен жүргізілетін болады. Нақты не себепті сыртқы беті құлап жатқанын біз айта алмаймыз. Біз сарапшы емеспіз, бірақ кеткен кемшіліктерді жөндеп береміз. Атқамінерлер кем-кетіктерді жөндеуге 11 миллион қажет деп отыр. Бұл бір отбасына шаққанда айына шамамен 2-3 мың теңгеден, яғни баспананың жалпы шаршы метріне байланысты. Ал енді ғана басталған жөндеу жұмыстары шенеуніктер 2 айдың ішінде аяқталатынына сендірді. Мирамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызды өркендетіп, кәсіпорындарды дамыту мақсатында ақш Германия кәсіпкерлері Қарағанды облысына инвестиция құюды жоспарлауда. Өткен жылы аймағымыз бизнестің ашық және қарқынды жүргізілуі бойынша ұлттық экономика министрлігі жүргізген рейтингтік есебімен республика көлемінде 13-ші орынға түсіп кеткен. Бұл мәселелер облыс әкімдігіндегі бейнеселекторлы аппарат жиынында талқыланды. Облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров Астанадағы экономикалық форум барысында сапар жайында өңір басшысына баяндап берді. Онда ақш Германия инвесторларымен келіссөз жүргізілген. Енді америкалық кәсіпкерлер Бұқаржау ауданында 32 миллион евроға құрылыс зауытын салатын болды. Ал неміс инвесторы Теміртау қаласында үлкен жобаны бастамақ. 70 миллионов евро, причем чистые. 70 миллион евро таза неміс инвесторларының қаржысына жақында 2 аптаның ішінде Теміртауда жаңа зауыттың құрылысын бастау жоспарлануда. Онда компания техникалық газ өндіреді. Ерлан Жақанұлы кен орындарын ашық түрде игеру жұмыстарының қалай атқарылып жатқанына да тоқталды. Облыс әкімі орынбасары Алмас Айдаровқа бұл мәселені қатаң бақылауға алуын және өткен жылғыдай көмір жетіспей қалып, халықтың наразылығын туғызатын жағдайдың қайталанбауын тапсырды. Ашық кен орындарын игеруді қазір бастау қажет. Өткен жылы сәткөмір көмірді жіберетін кезде бұл жұмыстарды енді жасап жатқан. Сондағы халықтың айғай-шуы қайтадан қайталанбасын. Барлық разъездер, кеніштер тікелей өзіме шығып отырсын. Қажет болса, жеке жиын өткізейік. Күн тәртібінде бизнестің даму барысы да қарастырылды. Кәсіпкерлік басқарма басшыларының айтуынша, өңірдің инвестициялық жағдай ілгерілей бастады. Дегенмен шағын қалалар мен аудандарда бизнесті жүргізу және инвестиция тарту деңгейін көтермейді. 2017 жылы ұлттық экономика министрлігі бизнестің ашықтығы және қарқынды жүргізілуі бойынша облыстарға рейтинг жүргізген. Министрліктің бағалауымен Қарағанды аймағы ең төменгі 13-ші орынға түсіп кеткен. Облыста бизнесті жүргізудің жеңілдігі рейтингін көтеру үшін көптеген жұмыстар атқару керек.
Бұл рейтингте бизнеске жақсы жағдайды қалыптастыру бойынша күшті және нашар аймақтар анықталды. 2017 жылғы рейтингке біздің тек 8 шағын ғана ілікті. Бұл жылы аймағымыз толық енгізілді. Рейтинг, инвестиция тарту, бөлшек сауданың өсімі, ақпараттың қол жетімділігі сияқты индикаторлар арқылы бағаланады. Бұл меже бойынша кейбір аудандар ең төменгі деңгейді көрсетіп отыр. Оның ішінде Ұлытау ауданы ең соңында қалып қойған. Ерлан Қошан орынбасарларына аймағымызға іссапар барысында барлық өзекті мәселелерді қадағалап жүруді тапсырды. Оған қоса халықпен кездесу өткізіп, тұрғындардың арыз-шағымын тыңдауды, өтінішпен келген жеке адамдарды қабылдауды да ескертті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақылбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні. Шахарымыздың мәдени өміріне көрік беріп, мерекелік шараларды әнмен бимен әсемдеп жүрген шығармашылық өкілдеріне алғыс айтқан Нұрлан Әубәкіров еңбегі сіңген қызметкерлерді ақшалай сыйлықпен қолдап, дипломмен марапаттады. Биылғы жылы мәдениет пен өнердің үздіктері кім болды? Тілші материалында. Ана Раманжолова кәсіби мерекесінде марапатқа ие болғандардың бірі. Өнер саласында 16 жыл бойы еңбек етіп келеді. Бүгінде Арман балалар жасөспірімдер клубының жетекшісі. Клубтың мақсаты өсіп келе жатқан ұрпақты отан сүйгіштікке тәрбиелеп, салауатты өмір салтын насихаттау, құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталған. Қазір онда 150-ден астам бала тәрбие алады. Аулада әрине бала көп. Барлық баланың жағдайы жоқ, мысалы, әлгі жалдамалы әртүрлі секция үйірмелерге қатса беруге. Ал ауланың балалары бізге ақысыз, сондай бос уақыттарын жақсы бізге келіп өткізеді. Онда әртүрлі спорт секциялар менен үйірмелер жұмыс жасайды. Тек қана балалар ғана емес, бізге отбасы мен толық ата-аналар мен де әртүрлі шаралар жүргізіліп жатады. Үлкендерге, қарттарға да бізге арналған шаралар жүрет. Шахарымызды мәдениет саласы қызметкерлерін марапаттау салтанаты биыл 5-ші мәрте өткізіліп отыр. Аталмыш қызметін үздіктерін анықтау үшін арнайы комиссия құрылған. Оның құрамына жергілікті билік өкілдері мен өнер майталмандары кіреді. Мәдениет қызметкерлері 7 аталым бойынша марапатталып, 100 мың теңгенің сертификаты табысталды. Мереке иелерін шахар басшысы Нұрлан Әубәкіров құттықтап, еңбектеріне табыс тіледі. Мен үшін жүректен құттықтаймын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әрдайым мәдени мұрамыздың маңыздылығына ерекше мән беріп отырады. Мәдениет саласының қызметі тұлғаның рухани қалыптасуына мемлекеттік тұғырдың орнығуына үлес қосуда. Қала басшысымен кездесу барысында жеткен жетістіктер айтылып, өзекті мәселелер де қозғалды. Мәселен, мәдениет ошақтарында музыкалық аспаптар мен заманауи құрал жабдықтарын жетіспеушілігі бар. Сондай өнерпаз жастарды халықаралық байқауларға жіберіп, барынша қолдау көрсету қажет екендігі айтылды. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров аталған мәселелер алдағы уақытта кезең-кезеңмен шешілетінін тілге тиек етті. Әжірқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Әр адамның туған жері өзіне ыстық, ал сол туған жерді қорғау, еңбек сіңіру әрбір азаматтың парызы. Ішкі істер министрлігінің Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясында елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы бойынша курсанттарға дәріс өткізілді.
Қарағанды академиясының жалпы білім беретін кафедрасының оқытушысы Әділет Жағыппар туған жер бағдарламасы аясында курсанттарға жан-жақты түсіндіріп берді. Айтуынша Ұланбайтақ жерге мұрагер болып қалуымыздың өзі қазақ батырлары мен ұлт қайраткерлерінің ерлігі мен еңбегінің арқасы. Ал оны қастерлеп болашаққа аманаттау бүгінгі ұрпақтың міндеті болып қалмақ. Туған жер бағдарламасы өздеріңіз білетіндей әр адамның өзінің кіндік кескен туған жері бар. Сондықтан да сол туған жерге деген махаббат, патриотизм осы жерде басталады. Туған жерінен әр адамның туған жерінен басталатындығын біз осы курсанттарға жеткізуге тырыстық осы іс-шара барысында. Қуаныш Есенәлі Қарағанды академиясының 3-ші курс курсанты, болашақта тергеуші қызметін атқармақ. Ел болашағы жастар. Шара барысында да сол жастардың туған жерге махаббатын арттыру, туған елін, жерін қорғау, аянбай еңбек ету жайында дәріс тыңдатық дейді Қуаныш. Туған жер бағдарламасында айтылған міндеттерді келешекте өзі жүзеге асыратынына сенімді. Туған жер бағдарламасы 4 басты міндеттерден тұрады, яғни ол осы туған жерге деген тәрбиелікті, яғни осы кез келген жағдайларда осы туған осы жастардың бәсекелестікке төзімділігін арттыруға, яғни білімін және елге деген көзқарасын, тәрбиелігін, ынтасын арттыруға бағытталмау келеді. Маржан Жұмабаев атамыз айта кеткенде, арсандай батты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жасарға сенемін деп айта кеткен. Қарағанды академиясының жалпы білім беретін кафедрасында апта сайын тәрбиелік сағаттар өтіп тұрады. Академияда мыңға тарта курсант бар. Тәрбие сабағына осы курсанттар мен кафедра ұстаздары қатысты. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылы Қарағанды облысында білім беру саласында 201 сыбайлас жемқорлық фактісі тіркелген. Бұл туралы Нұр Отан партиясының облыстық филиалында сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі қоғамдық кеңестің тыңдалымында мәлім болды. Жиында 12 айда атқарылған жұмыстар сараланып, қандай бағытта жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Шараға мемлекеттік мекемелер, білім ордаларының өкілдері мен студенттер қатысты. Бүгінгі қоғамның айықпас дертіне айналған жемқорлықпен күресу шаралары жылдан жылға күшейтіліп келеді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы зам қабылданғаннан бері 10 жылдың ішінде парақорлық көріністерінің азаюы байқалады. Бірақ түп тамырымен жою мүмкін болмай тұр, дейді мамандар. Әсіресе білім ордаларындағы пара беру фактілерінің өсу қарқыны байқалады. Дегенмен де әлі бұл мәселе білім ордаларында бар. Бұл жастардың тарапынан тез шешуге ыңғайлы тәсілдердің ретінде қабылданып отыр. Сыбайлас жемқорлық сондықтан да жұмысты әрі қарай жалғастыру керек деп есептеймін. Соңғы жылда республика бойынша 687 сыбайлас жемқорлық фактісі тіркелген, ал 2017 жылдың қорытындысы бойынша Қарағанды облысында 201 факті тіркелген көрінеді. Білім берудегі сыбайлас жемқорлық көріністері тек қана назар аударуды ғана емес, шешуші шараларды да қажет ететін мәселе. Кездесу барысында қатысушылар өңірдегі жоғары оқу орындарында сыбайлас жемқорлықтың ең көп тараған көріністері туралы әңгімеледі. Кенге жайылған жемқорлықтың бірі сессия тапсыруға жұмсалады, сондай ақ тағы бір түрі кітаптар сатып алу. Студенттерге арналған жатақханадағы орындарды жемқорлық арқылы шешіліп жатады. Жалпы республикада білім беру саласында бағаларды сатып алу, диплом, аттестат және плагиатқа қатысты мәселелерде пара беріп шешеді. Мемлекеттік қызметкерлер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін азайту мақсатында үнемі үгіт-насихат жұмыстарын жүргізетін атап өту қажет. Мысалға, тиімді шаралардың бірі таза сессия акциясы. Ол студенттерді емтихан тапсырғанда қаржы мүмкіндіктеріне емес, өз біліміне сүйенуге шақырады. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда 18 мамыр халықаралық музейлер күні мерекесі аталып өтті. Дәстүрлі шара тарихи өлкетану мұражайында ұйымдастырылды. Мұнда қала тұрғындары үшін түн жарымына дейін музейдің есігі айқара ашық болды. Сондай ақ шежіре лайф байқауының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі де осы күнге орайластырылды. 1977 жылдан бері әлемнің 150 елінде музейлер күні мерекесі 18 мамыр аталып келеді. Бұл күні барлық мұражайлар бір мезгілде түнгі уақытта келушілер үшін есіктерін айқара ашады. Халықаралық музейлер күніне орай қаламызда музей түні атты мәдени мерекені өткізу дәстүрге айналды. Түні бойы қонақтар үшін қайталанбас қызыққа толы іс-шаралар ұйымдастырылды. Атап айтсақ, музей қорындағы 50-ден астам көне сағаттар көрмесі бұл күні келушілер үшін алғаш рет таныстырылды. Мереке болғаннан кейін бүгін 18 мамыр халықаралық мұражайлар күні, мұражайлық мереке болғаннан бұл музей түні деп атаймыз. Музей түнінде
9-6-дан 12-ге дейін мереке болады. Енді әртүрлі квесттер, ойындар, спорттық ойындар, оның ішінде концерттік бағдарламамыз бар, дискотекамыз бар. Осындай жастарға, тек қана жастарға емес, қала қонақтары мен қаланың тұрғындарына осылай ұйымдастырдық. Музей түні акциясында менің отбасымның тарихы байқауы қорытындыланып марапаттау рәсімі өткізілді. Мұнда 6-20 жас аралығындағы 100-ден астам үміткер қатысты. Олар өз отбасының тарихын зерттеп, ой-өрістерін кеңейтіп дайындаған жұмыстарын таныстырды. Байқау ақпан айынан бастау алған болатын. Жалпы 18 жеңімпаз марапатталды. Ең үздік жұмыстардың бірі ретінде 4-ші сынып оқушысы Бағрамова Айжанның жұмысы танылды. Ол бұл байқауға қатысу қызықты болғанын айтады. Мұндай байқауларға үнемі қатысып тұру пайдалы дейді. Себебі ол Шежіре Лайф байқауына қатысу арқылы өзінің отбасы жайында сандық түбінде қалып қойған көптеген жаңа ақпарат білген көрінеді. Мен мұндай көлемдегі байқауға бірінші рет қатысып отырмын. Мен үшін бұл үлкен тәжірибе десе де болады. Себебі өзімнің арғы аталарым жайында көп ақпаратты білмейтін болып шықтым. Бұл байқауға қатысудың арқасында өзімнің аталарым соғыс ардагерлер екенін, сондай-ақ ел үшін ерен еңбек еткендіктерін білдім. Батырдың ұрпағы болу мен үшін үлкен мәртебе. Кешкі сағат 6-дан басталған шаралар түнгі 12-ге дейін жалғасын тапты. Музей түнінде жастар үшін тек қызыққа толы шаралар ғана емес, сондай-ақ танымдық бағдарламалар да болды. Ал әр келушілер үшін тек осы күні ғана кіру тегін. Квест ойындары, аквагрим және қынамен сурет салу, би, соңғысы түнгі қала бойынша экскурсия. Мұның барлығы бір күнгі қонақтарға ұсынылған бағдарламалар. Аяжан Ералқызы, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы. Арманға жол жартылай марафонының бас жүлдесі 1 миллион теңгеге шет мемлекеттің спортшылары ие болды. Екінші мәрте ұйымдастырылған бәсекеге биыл 3000-нан аса үміткер қатысты. Таңсәріден басталған жүгіру жарысының басталуына нұсқауды облыс әкімі Ерлан Қошановтың өзі берді. Арманға жол жартылай марафоны биыл 2-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Биылғы додаға 3000-нан аса спортшы қатысуда. Тіпті бұл додаға көршілес елдің спортшылары да қатысты. Жартылай марафонда қарағандылық жалпы қазақстандық марафоншылардан бөлек Қырғызстан, Украина, Белоруссиядан келген үміткерлерде бақ сынады. Қатысушылар жүгіруді тәуелсіздік алаңынан бастады. Оларға таңғы 8-де жүгіруге нұсқауды аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы берді. Ал бұл жарыстың қандай артықшылығы бар екенін, несімен ерекшеленетінін бізге ұйымдастырушылар алқасының мүшесі, олимпиада ойындарының жүлдегері Дмитрий Карпов айтып берді. Марафонда 3000-нан аса қатысушы бақтарын сынады. Бұл жарыстың басты ерекшелігі сол, үміткерлердің санының көптігінде. Әрине біз, ұйымдастырушылар, қатысушылардың саны жылдан жылға артып келе жатқанына қуаныштымыз. Болашақтағы жоспарымыз бұл бәсекені кәсіпқой спортшылар қызығатында ұйымдастырғымыз келеді. Қазірден бастап соған тырысып жатырмыз. Марафоншылар таңдауға байланысты 4 қашықтық бойынша бақ сынады. Мәселен, балапан деп аталатын қашықтық 8 мен 14 жас аралығындағы балаларға арналған. Дәл осы жас буын өкілдері 2 шақырымға жүгіріп, осы жартылай марафонның шымылдығын ашты. Алдымен қыз балалар жүгірсе, 15 минуттан соң ер балалар жүгіруді бастады. Бұл қашықтық бойынша қыздар арасында Виктория Шарова бірінші орын алды. Ал ұлдар арасында Степан Спасский жеңімпаз атанды. Барлық жүлдегерлерге ақшалай сыйлық табысталды. Бүгінгі жарыс ауа райының қолайсыздығына қарамастан тартысты өтті. Бұл додада жеңімпаз атанғаныма өте қуаныштымын. Жарысқа алдын ала дайындық жасаған болатынбыз. Менің ойымша жаттықтырушының артқан сенімін ақтадым. Ал қалған 3 қашықтық үлкендерге арналған. Олар Дружба 7 шақырым, Спутник 15 шақырым және де жартылай марафон Арманға жол деп аталатын 21 шақырым 97,5 метр. Ал Спутник қашықтығының жеңімпазы ресейлік азамат Яков Козлов атанды. 100 000 теңге иегерінің айтуынша бұл жартылай марафон жел аяқтар үшін ерекше мереке екен. Мен Ресей мемлекетінде туып өстім, бірақ соңғы жылдары Қазақстанның елордасы Астана қаласында тұрып жатырмын. Ал бұл жарыс бәсекесіне екінші рет қатысып жатырмын. Бүгінгі жеңімпаз атанғаныма қатты қуаныштымын. Қарсыластарым бірінен бірі өтетін мықты. Жалпы бұл дода өте тартысты болды. Бұл жартылай марафон спортшылар үшін бір үлкен мереке десе де болады. Жартылай марафонның бас жүлдесі 1 миллион теңгені ерлер арасында белорусиялық спортшы Владислав Прямов иеленді. Ол сондай-ақ тас жолда жүгіру бойынша рекордтық көрсеткішті жаңартты. 1 сағат 6 минут. Өткен жылғы жеңілпаз бұл қашықтықты 1 сағат 15 минутта бағындырған болатын. Ал нәзік жандылар арасында жеңілпаз Қырғыз елінің спортшысы Виктория Палюдина атанды. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Теміртау қаласында ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері Жахан Медеубаевты еске алуға арналған волейболдан халықаралық спорт бәсекесі өтті. Осымен 22-ші мәрте жалауын көтеріп отырған турнирге еліміздің облыстармен қатар көршілес елдерден жұмылдырылған 20 команда бақсынады. Жарыстың ашылу салтанатына аймақ басшысы Ерлан Жаханұлы қатысты. Жарыс Жақан Медеубаевты бір сәт үнсіздікпен еске алудан басталды. Жалпы биылғы турнирде 20 команда өзара кім мықтыны анықтады. Оның ішінде 10 жым жастар болса, қалған 10 команда аға буын өкілдері. Жалпы жарысқа 150-ге тарта спортшы қатысты. Олардың ішінде Новосибирск, Ақтау, Алматы, Астана және Солтүстік Қазақстан облыстарының командалары да бар. Турнирдің ашылу салтанатына аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы да қатысты. Сөз сөйлеген облыс әкімі спортшыларға сәттілік тіледі. Бүгін үлкен шара ұйымдастырылып жатыр. Бұл өз өмірінің көп бөлігін волейбол спортын дамытуға арнаған адамды еске алып, құрмет көрсетудің ең жақсы жолы. Жерлестеріміз бұл турнирді тек республикалық емес, жалпы халықаралық деңгейде өткізіп жатқандығына біз қуанамыз. Жыл сана бұл бәсекенің ауқымы кеңейіп келеді. Сол үшін ұйымдастырушылар алқасына алғысымды білдіремін. Жарысқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Бүгінгі додада тек мықтылар жеңіске жетсін. Полковник Жақан Медеубаевты еске алуға арналған волейбол бәсекесіне қатысушылардың саны жылдағыдан едәуір көп. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері полковник Жақан Мұқатайұлы жауапты қызметімен қоса спорт саласы, оның ішінде волейболдың насихатталуына үлкен үлес қосқан адам. Турнирге келген ардагердің туған туыстары мен қызметтегі әріптестері Жақан Медеубаевтың спортқа сіңірген еңбегі зор еді дейді. Был замечательным сотрудником. Жақан Мұқатайұлы жақсы қызметкер ғана емес, мықты спортшы бола білді. Ол кісі спорттың бірнеше түрімен айналысқан. Жасы келіп қалса да өмірінің соңына дейін әртүрлі турнирлерді ұйымдастырып жүретін. Біз ол кісі салған дәстүрден жаңылмай, биыл жылдағы кесте бойынша турнир өткіздік. Бүгінгі жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Ауқымы да кеңейіп қалды. Бірнеше жыл қатарынан турнир халықаралық деңгейде ұйымдастырылып келеді. Новосибирск командасы болса соңғы 8 жыл бойы осы доданың тұрақты қатысушыларының қатарында. Ұжымның бас бапкерінің айтуынша биыл бұл жарысқа аға буын өкілдерінен құралған команда келген екен. Сондай ақ команда басшысы өз сөзінде жақсы дайындықпен келгендіктерін де жеткізді. Как обычно, приезжаем за победой. Бұл турнирге біз жылда қатысамыз, жарыс жоғары деңгейде өтеді. Біз бұл додаға жеңеміздегі мақсатпен келдік. Дайындығымыз да жоғары деңгейде. Ал енді кім жеңетінін жарыс көрсетеді. Жарыс 2 күнге созылды. Турнирдің қорытындысы бойынша аға буын өкілдерінің арасында бірінші орында Алматыдан келген ұжым еленді. Ал екінші орынға Астанадан келген команда қол жеткізсе, үшінші орында Шымкент спортшылары қанағат тұтты. Ал жастар арасында жүлделі орындар келесі рет бойынша тағайындалды. Бірінші орында ArcelorMittal Теміртау командасы, екінші орында Астана қаласының ұлттық қауіпсіздік комитетінің командасы, үшінші орында Солтүстік Қазақстан облысынан келген ұжым еленді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір жаңалықтарыңыз болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.